Ендеше 100 шақырымдық ұзақ қашықтықты бағындырар сынақ жарысының 5-ші орын иегері Ақмоншақ сәйгүлігі Шабандоз Далгих Наташа. Қошеметтеріңіз? Ат иесімен бірге қошеметтеріңізбен ортаға шақырамыз. Қаржылай сыйлық 1.100.000 теңге. Қошемет құрметтеріңіз болсын. Марапат иегерлерін ортамыздан қошеметпен шығарып салайық. Өздеріңіздің астығы ықыластарыңыз болсын ағайын. Келесі кезекте 4-ші орынға тұрақ тепкен сәйгүлігіміздің марапатын табыстау үшін Өзен мұнай газ директоры Қилыбай Нұрдәулет мырзаны шақырамыз. Қилыбай Нұрдәулет мырзаны өздеріңіздің ыстығы ықыластарыңызбен қарсы алайық. 4-ші орынға тұрақ тепкен сәйгүлігіміздің марапатын табыстау үшін. 4-ші орынға тұрақ тепкен сәйгүлігіміз Желтөрі Шабандоз Ерхан Ырысбай. Ат иесімен бірге қарсы алыңыздар. 1.300.000 теңге қаржылай сыйлығымен. Қошеметтеріңіз? Естелікке суретке түсуге шақырамыз. Бәрекелді қошеметтеріңіз болсын. Шабандозымызға осындай атты баптап жетістіріп бабын жасап жүрген аттың иесіне барша жеңімпаздарда қошеметтеріңізді аямаңыздар. Келесі кезекте 3-ші орын иегері болған сәйгүлікке марапат табыстау үшін сонау Арабиядан келген қонақтарымыз Әлхадыр Рами Мұхаммад мырзаны шақырамыз. Әлхадыр Рами Мұхаммад мырза 3-ші орын иегеріне өзінің марапатын табыстау үшін қошеметтеріңіз болсын қонағымызға. Ендеше құрметті қонақтар, сынақ жарысының 3-ші орын иегері сәйгүлік Нұрғасқа Шабандоз Алпысбаев Бексұланды ортаға шақырамыз. Ат иесімен бірге шақырамыз. 2 миллион теңге қаржылай сыйлығымен марапатталады ағайын. Қошеметтеріңіз? Жеңіс құтты болсын. Бәрекелді. Марапаттарыңыз құтты болсын. 2-ші орынға тұрақ тепкен сәйгүлігімізді марапаттау үшін ортаға Жаңаөзен қаласының әкімі Қосуақов Айбек Қосуақұлын қошеметпен шақырамыз. Екінші орынға тұрақ тепкен сәйгүлігіміз Айгүрең Шабандозы Жаңғырбай Ерболатты ат иесімен бірге ортаға шақырамыз. Қошеметтеріңіз шабандоздарға деген 2.500.000 теңге қаржылай сыйлықпен марапатталады. Қошеметтеріңіз аямаңыздар, құрметті ағайын. Естелікке суретке түсуге шақырамыз. Көп рахмет, жеңістеріңіз құтты болсын, марапат құтты болсын. 1-ші орынға келіп тұрақ тепкен сәйгүлігімізді марапаттау үшін ортаға Маңғыстау облысының әкімі Ноғаев Нұрлан Асқарұлын қошеметпен шақырамыз.
шашасына шаң жұқпай бірінші болып жеткен сәйгүлігіміз көк жебе ат иесі Ерманбетов Ербол, шабандоз Етрек Жеңісбек марапатталады. Бірінші орынға 3 миллион теңге қаржылай сыйлықпен марапатталады. Қошемет құрметтеріңіз ағайын. Бәрекелді жеңімпаздарымызды